Менде оның бәрі бар. Бұршақ, бекон, виски, май. Жарайды, ковбой, мыналарды сал да жолға жинал. Кіру есігіне баруларыңызды сұраймыз. Кеме жолға шыққалы жатыр. Кешігіп қалмаңыздар. Ей, жігітім, пониді көруге келсең, жолдан былай тұр. Кешіріңіз, кешіріңіз, сіз динамитіңізді түсіріп алдыңыз. Арбаңызда тағы не бар, көруге бола ма? Маған керектінің бәрі бар. Оқ дәрі бар, нитроглицерин, қалам, дәптер, жарғыштар, желім және қыстырғыштар. Мынандай. Жалпы кеңсе майда шүйделері ғой. Майло, танысып қойыңдар. Капитан Рук күнделікті істерде экспедицияны басқарған осы азамат болатын. Майло Тэтч. Тадеустың немересімен танысқаныма өте қуаныштымын. Күнделікті алыпсыз ғой, қызық шығар. Өз басым детектив оқығанды ұнатамын. Қалай екен? Иә, жақсылап дайындалғаныңыз көрініп тұр. Атаңның жиі айтатын бір мақалы бар еді. Білімнен қымбат ештеңе жоқ деуші еді. Біз тапқалы тұрған мәліметтер бұның бәрін айқындайтынына еш күмәнім жоқ. Бәріміздің аузымыз майланып қалатын болды. Страт, сүңгуді бастаймыз. Тереңдігі 150 фут. Уитмер мырза, Жол болсын. Алға. Сау болыңыз, Уитмер мырза! Тек қана алға, балам! Сүңгуге дайындалыңдар. Лейтенант, алға. Сүңгуді бастаймыз. Тереңдігі 150 фут. Тереңдігі 150 фут. Тереңдігі 150 фут. Тереңдікке дейінгі бұрыш 5 градус. Тереңдікке дейінгі бұрыш 5 градус.